1 миллион теңгелік қайтарымсыз қаржы. Биыл 6 өңірлік жастарына кәсіп бастауға грант берілет. Бұл қаржының барлығын Дүниежүзілік банк беріп отыр. Жоба «Жас проджект» деп аталады. Оны алу үшін кемінде 3 адам бірігіп, қоғамға пайда келетін кәсіп түрін ұсынуы керек. Грантты жеңіп алған жастарға ақшадан бөлек, аяқтан тұрып кеткенше 6 ай бойы 60 мың теңгеден шәкіртақы төлеп отырады. Басты мақсат – әлеуметтік аз қамтылған немесе жұмыссыз жастарды қоғамға бейімдеу. Дулат Абибуллаев жаңа мүмкіндік туралы толығырақ айтып береді. Дилафруз Махмадулаева былтыр осындай 1 миллион теңгенің қайтарымсыз грантын жеңіп алған. Тараздың тумасы өзі секілді 4 қызды жинап, жұмсақ ойыншық тоқитын студия ашқан. Гранттан бөлек 4-еуі 6 ай бойы 60 мың теңгеден шәкіртақы алып отырған. Гранттың арқасында аяқтан тұрып алдық. Енді өзіміз күн көреміз дейді. Жетістіктерін бүгін көрмеде көрсетті. Команда жинап, проект жазып, грант ұттық. Миллион теңге ұттық. Біз арғарай грант бітіп атыр, бірақтан біздің шығармашылық студиямыз жұмыс істеп атыр. Қазірше бізде на платный основе идет набор, уже 20 адамдай бар. Сол. Енді бір айы 8 мың теңге үлкендерге. Дүниежүзілік банк пен білім және ғылым министрлігінің жас проджект жобасы 3 жылға арналған. Биыл соңғы кезеңі. 2017 жылы 4 облыста 600 грант берілсе, былтыр 5 өңірде 1 миллиард теңгеге 1000 грант үлестірілді. Ақтөбе өңірінде жас проджект жобасы бойынша 500-ден аста жоба ұсынылды. Соның ішінде 165 жоба мақұлданып, 165 миллион теңге көлемдегі қаржы игерілді. Жобалардың ішінде біреуін мысалға келтіретін болсақ, бізде Алға деп аталатын аудан бар. Ақтөбе облысында сол жерде Тамды елді мекенінде балаларға арналған 3D кинотеатр іске қосылды. Ол тегін түрде балаларға аптасына 2 рет кино көрсетеді. Гранттарды үлестіру биыл да жалғасады. 6 өңірдің 14 пен 29 жастағы тұрғындарына мүмкіндік бар. Ол Астана, Алматы қалалары мен Ақмола, Батыс Қазақстан, Атырау, Маңғыстау өңірлері. Құжат қабылдау наурыз айының аяғында жас проджект сайты арқылы жүреді. Басымдық әлеуметтік маңызы бар жобаларға беріледі. Үш кезеңдік іріктеуден өтеді. Бірінші техникалық, олар электрондық цифрлық қолтаңбасымен қол қояды да, өздерінің өтінімдерін жібереді. Техникалық іріктеуден өткесін, комиссиялық іріктеуден өтеді. Комиссия ол білім онлайн қарайды. Үшінші кезең ол кездейсоқ генерация арқылы жеңді жеңбеді деген екі топқа бөлі салады компьютер. Жас проджект жобасына Дүниежүзілік банк 22 миллион ақш долларына жуық қаржы бөлген. Оның ішінде конкурс пен үздік жобалар көрмесін ұйымдастыруға кететін шығындар да бар. Дулат Абибуллаев, Мақсат Тастанбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.